Армысыздар, қадірменді көрермендер. Әлемде күнделікті орын алып жатқан қызықты да, тосын оқиғаларды назарларыңызға ұсынатын ТДК Смайл бағдарламасы эфирде. Егер көңіл күйіңізді көтеруге дайын болсаңыздар, біз бастаймыз. Жаз мезгіліндегі аптап ыстықтан қалай құтылуға болады? Қазіргі таңда бұл сұрақ барша қазақстандықтардың көкейінде жүргеніне толық сенімдімін. Мысалға, біреулері балмұздақ жейді, біреулері салқындатқыштардың астында демалғанды жаны сүйеді, ал ендігілері су айдындарында шомылғанды қалайды. Ал егер тым шыдай алмасаңыз, үй алдындағы лай суға да шомылуға болады. Менің көршілерімнің балдары дәл солай, алысқа бармай-ақ жаңбырдан жиналған суға түскенді жақсы көреді. Ал ауылдың қарадомалақ балалары болса, тек қана суға түсіп қана қоймай, сондай-ақ саз балшықты денелеріне жағып, ем қабылдайтын көрінеді. Ең бастысы, үйде шай құйып отырған аналары көріп қоймаса болғаны. Суға түсіп атсыңдар ма? А? Суға түсіп атсыңдар ма? Молодец! Атың кім сенің? А? Ей, молодец. Налап, көлге апады көліп көл. Ән, маман келеді таяқпен, үлкен таяқпен. Дегенмен аналарының көзіне түстау балақайлар. Жалпы осындай табиғаттың аясында көп уақыт өткізетін балалар тәжірибеге сәйкес өте шымыр болып келеді. Мысалға, ауылдағы бала мен қала баласының айырмашылығы да осында. Егер екеуін күрестіріп қойсақ, кім жеңеді? Не деген азамат, мынау дәл, менің атым Қожа киносындағы оқиға десем қателеспегенім болар. Өзінің жасының кіші болғандығына қарамастан, қайсарлығының арқасында қарсыласын бос кілемде түзе бүктірді. Келешекте дәл осындай балғындар ел мақтаныштарына айналады. Көк тудың желбір. Жігіттер, егерде сіз өз күштеріңізге сенімді болмасаңыздар, көшедегі кез келген адамға байланудың қажеті жоқ. Әйтпесе, ұятқа қаласыздар.
Сондықтан да келесі бейнетаспаны назарларыңызға ұсынамын. Опа, ақ Я, бұндай жігіттер қала көшелерінде де көптеп кездесіп жатады. Көліктеріндегі шоқпарға сеніп, тас жолдағы кез келген көлік жүргізушілеріне бас салады. Бірақ та кейін дұрыс ойланбағандықтың кесірінен ұятқа қалады. Баршамызға да белгілі, кеше ғана түлектердің жыл бойына асыға күткен ұлттық бірыңғай тестілеу кезеңі де артта қалып, барлық 11-ші сынып оқушылары демалысқа шықты. Сол ұлттық бірыңғай тестілеуді көбі өмірлеріндегі ең бір қатал сынақтар қатарына жатқызып жатады. Дегенмен, барлығын бойдан өткергеннен кейін олардың қуанғанын көрсеңіздер ғой. Кейін түлектер білім ордасы алтын ұялармен қоштасу салтанатында өздерінің ұстаздарына мерекелік шара ұйымдастыратындары белгілі. Соңғы кездері сол кештерде түрлі шетел әндеріне билеу кәдімгі сәнге айналғандай. Бәлкім олар сол қылықтарымен өз өнерлерін көрсеткілері келетін болар. Ал мектеп бітіруге әзірге ерке оқушылар болса, сол өзіміздің әндерімізге би билеп, ең бастысы жазғы каникулға шыққандарына дән риза болып жатады. Бидемекші, аталмыш өнер қазақ халқының ұлттық құндылықтарының бірі. Мысалға, көптеген концерттік кештерде қазағымыздың мұң бұралған бишілер кереметтей жанға жағымды әрі әсерлі би қойылымдарын көрермен назарына ұсынып жатады. Алайда, сіз сол сахна сыртындағы өмірді көріп бедіңіз. Осы неге екенін білмеймін. Қазақ тойларында қонақтарымыз кілеңде үнді билерін билегенді жандар сүйеді. Бәлкім оған кеңес үкіметі кезінде тоқтамастан көрсетілген үнді кинолары себеп шығар. Құрметті көрермен, сіз қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, елімізге мега танымал әнші Қайрат Нұртастың сахнада әрлеп жүрген билерін қалай үйренетінін білесіздер ме? Ендеше тамашалаңыздар. Шейкер, шейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер. Жігіттер, егерде сіз өз сүйіктіңізге үйлену туралы қалай сөз салу керектігін білмей дал болып жүрсеңіздер, мен сіздерге көмектесемін. Оның бір керемет әдісі бар. Ол үшін тек досыңыздың үйлену тойы қажет. Түсінбей қалдыңыздар ма? Одан да келесі видеоролике зер салайық.
Қазіргі қоғамда адам өмірінің көңілін әп сәтте өзгерте алатын екі нәрсе бар. Ол жалақы мен несие. Екеуінің арасында қандай сәйкестік бар деген сұрақ ойларыңызға еріксіз келді ме? Ендеше мен бұл сұраққа келесі видеороликтағыдай жауап беремін. Достар, сіз өзен көлдерде мекендейтін балықтардың сыра ішкенді жақсы көретіндерін біліп едіңіз. Мен де бұл мәліметті естігенде таң қалып, мүмкін емес деп ойладым. Алайда бұл шындық екен. Сиди громади. Ой, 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 ай, менің зерттеуім бойынша, қала және ауылда бағылатын қойлардың арасында айырмашылық бар екен. Қаладағы қойлардың жасаған қылықтары кейбір кездері мүлдем ойға сыйыпсыз келеді. Ал ауылдағы екі өркешті түйелер болса, кез келген әнді естілсе болғаны, бірден би билеп шығады. Олардың тіптен өз би алаңдары бар көрінеді. Әкелердің назарларына, егер де сіз өз балаларыңыздың көңілін қалай алмай алатындарыңызды білмесеңіз, айналаңызға қараңыз. Сонда міндетті түрде бірдеңе ойлап табасыз. Бала үлкеннен көргенін жасайды. Сондықтан да олардың болашағы зор болу үшін ең алдымен өзіңізді дұрыстаңыз. Мысалға дұрыстап, өлең айтып үйреніңіздер. Қазіргі балғындар тіптен үлкендер сыңайлы селфиге де түсіп, өз суреттерін ғаламтор желілеріне жүктеуге әуес. Құрметті бөбектер, егер де сіздің туған күнімізге дайындалған тәтті тортқа бекітілген майшамдар үргенде сөнбесе, келесі айланы орындауға кеңес беремін. Ата-аналар назарына, еш қашанда үйдегі балаңызға шаң сорғышпен ойнауға рұқсат етпеңіз. Әйтпесе... Кім мысық таспаға көрді? Қой, ондай жоқ, еш жерде кездеспейтінсіздер ме? Онда сіз өмірдегі ғажайыптарды мүлдем білмейді екенсіз. Егер мысық таспаға көрмесеңіз, назарларыңызға ұсынамын. Қыздар,
фото суретке әдемі болып түсу үшін боянудың қажеті жоқ. Оның орнына келесіде жасаңыздар. Держишь? Да-да-да, держим, держим. Раз, два, три. Я, достар, өкінішке орай, сізбен бізге берілген уақыт өз мәресіне де таяп қалды. Біз қайта бір жұма бойына ғаламтордағы миллиондаған қызықтардың ішінен ең сапалысын таңдап, сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Ендеше, бүгінгі бағдарламамызды патриоттық нотада аяқтағымыз келіп тұр. Алыстан алаш десе, аттанамын. Қазақты қазақ десе, мақтанамын. Болғанда әкем қазақ, шешем қазақ. Мен неге қазақтықтан сақтанамын? Естеріңізге саламын. Егерде сізде өте қызықты видеороликтер болатын болса, біздің www.tdk42.kz сайтына жібере аласыздар. Ендеше, келесі аптада жүздескенше.